Армысыздар, қадірменді ауылдастар, қадірменді оқырмандар, бүгінгі шарамызға келген қонақтар. Бүгінгі біздің жемқорлыққа жол жоқ тақырыбындағы дөңгелек үстелге қош келдіңіздер. Біз мүлде жаңа қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Жаңа қоғамның сипаты іскерлік болса, бұл жолда жетістіктеріміз де аз емес. Ал шешімі күрделі мәселелер де бар. Ол әлеуметтік мәселе. Бұл салада қоғам өмірінде түбегейлі шешімі табылмай тұрған мәселе ол жемқорлық. Елімізде осы мәселеге арнайы қабылданған заңдар да, атқарылып жатқан жұмыстар да баршылық. Бірақ бұл мәселе әлі толық шешімін тапқан жоқ. Сыбайлас жемқорлық індет, оны жою міндет дейді. Бұл енді жеңді білектен жалғасқан жемқорлық. Бұл енді көбінесе әрбір басталған істіңге кесірі тиіп жататын нәрсе. Тақырыпты айтып жатсыздар, сыбайлас жемқорлық 200-ліктің белгісі дейді. Әрбір осы басталған істердің деңгейіне жеткізбейді ғой. Орта жолдан пара беру, пара алу деген сияқты. Бұл енді біздің өзіміздің ұлтқа да, елімізге де қажет емес нәрсе. Адамзатқа келген қарсы індет қой. Жаңа жолда айтып жатқандай, ол бір нәрсені бастағанда, сол аяғына дейін бітпей қалып, орта жолда тоқтатып, бірімен бірі көзбояушылық жасап, соның бәрі жемқорлыққа деп жалған жауап беруге немесе жауап беруден жалтаруға, жалған қорытынды беруге, не қате аударуға сатып алу, лауазымды адамдардың сот үкімін, сот шешімін немесе өзге де сот актісін орындамау, осындай қылмыстардың барлығы жемқорлық, сыбайластық байланыстарды пайдалану арқылы жасалады.